Баршаңызға сәлем, достар! Бүгінгі бейнероликте тағы да жаңа хайп жоба шықты. Сол жайлы қазір сіздерге қалай ақша табуға болатынын көрсетемін. Бұны сіз телефон арқылы табыс таба аласыздар. Бастапқыда, бірінші кірген кезде сіздер бұл жаққа ақша салу керексіздер, яғни нақтырақ десек, 4 доллар 10 цент құю керексіздер. Окупаемость бұл жақта тез, өйткені сіздер 1 доллар 60 цент күнделікті алып отырасыздар. Міне, счетымда 4 доллар 10 цент бар. Бұны, ақшаны құю үшін «Перезарядка» деген басасыздар, BEP20 USDT арқылы сеть ті таңдайсыздар и осы адрес кошелек қа ақшаны жібересіздер. Келіп түскеннен кейін сіз бұл жақта задания ны істейсіздер, яғни төмен жағында «Task» деген бөлімге өтіп, мына жақта сізде бір тапсырма дайын тұрады, соны істейтін боласыздар. Мысалы, мен кеше ғана 1,64 тұратын тапсырманы орындадым и жоғары жақта обратный счетчик жүріп жатыр. Соның біткенін күтеміз. Біткеннен кейін мен келесі табысымды ала аламын. Және де бұл жақта ақшаны шешу үшін «Withdraw» деген түймені басасыздар, осы арқылы ақшаны шешесіздер. Міне, қазір көрсетіп кетемін. Мен финансовый историям жағына кірсем, Withdraw ға кірсек, міне, 1,64 доллар кеше 16-сы сәтті шешкен болатын және де менің кошелегіме сәтті түскен. Және, достар, бұл жақта сіздер салымсыз ретте табыс таба аласыздар. Ол үшін мына жақта өзіңіздің жеке сілтемеңіз арқылы адамдар шақырып, олар депозит құятын болса, онда сіздерге бірінші левелден 14% табыс түсетін болады. Сұрақтарыңызды өз комментарийға қойып кетіңіздер. Келесі бейнероликте көріскенше!